Астана опера сахнасында кезекті премьера. Өнер ошағының халықаралық опера академиясының тәлімгерлері көрерменге ерекше туынды дайындады. Елордалықтар мен қала қонақтарының назарына Гаэтано Доницеттидің «Қоңырау» атты операсы ұсынылады. Комедия жанрындағы операның қоюшы режиссері Николай Куликовтың ойын жүзеге асыру үшін костюм тігу ісінің шеберлері талмай еңбек етуде. Киім арқылы көне көше театрларының тыныс-тіршілігі бейнеленеді. Бұл қойылымда да ескі дәстүрге сай театрлық киімдер қарама-қарсы түстер мен реңктерде жасалып, әртістердің беттері аппақ гриммен боялды. Костюмдерді жасау кезінде жаккард пен зерлі маталар көбірек қолданылады. У нас помимо оперы, да, там присутствует еще актерское мастерство, но актерское мастерство... Өнерден бөлек біздің қойылымда актерлік өнердің үлесі басым. Бірақ ол көпшіліктің түсінігіндегі актерлік шеберлік емес. Әртістеріміз операны шырқайтынын ұмытпаған жөн. Театр жанрлардың қосындысы екенін ескерер болсақ, бізде осы қойылымда осындай бір жанрлардың қосындысын ұсынбақпыз. Одан бөлек цирк, оның ішінде сайқымазақтардың өнері, аздаған акробатикамен ұштастырып қойылымды әр алуан қылдық. Цирка, там акробатики минимальный какой-то. В общем, у нас такой полный комплект. Бірінші опера ақпан айында қойылды. Чайковскийдің кеш жазылған Яланта деген операсын қойдық үлкен залда осы Астана опера театрында. Ендігі операмыз Доницеттидің «Колокольчик» деген операсы. Бұл опера камералық залда өтеді. Әрине біздің академиямыздың солистеріне ол кішкене жаңа бағыт. Өйткені камералық опера мен үлкен залда қойылатын опера екеуінің айырмашылығы бар.